اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي ومن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Уа Алла, менің абыройымды Өзің бүркеп қойғайсың, мені қорқыныштан аман еткейсің. Уа Алла, мені алды-артымнан, оң жақ, сол жағымнан және төбемнен де Өзің сақтағайсың. Әмин. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي ومن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Уа Алла, менің абыройымды Өзің бүркеп қойғайсың, мені қорқыныштан аман еткейсің. Уа Алла, мені алды-артымнан, оң жақ, сол жағымнан және төбемнен де Өзің сақтағайсың. Әмин. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي ومن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Уа Алла, менің абыройымды Өзің бүркеп қойғайсың, мені қорқыныштан аман еткейсің. Уа Алла, мені алды-артымнан, оң жақ, сол жағымнан және төбемнен де Өзің сақтағайсың. Әмин.